Тәуелсіздік тағылымы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еңселі егемендіктің 30 жылдығына арналған мақаласы жарық көрді. Тарихқа шолу жасалатын туындыда мемлекеттің терезесі теңгел ретінде қалыптасу кезеңдері баяндалады. Мән маңызы жоғары еңбекке солтүстік қазақстандықтар да үн қосты. Елбасы өз мақаласында алдымен тәуелсіздіктің қазақ халқы үшін қаншалықты маңызды екеніне тоқталды. Алтайдан Атырауға, арқадан Алатауға дейін созылған ұлан байтақ жерімізді ата-бабаларымыз білектің күшімен, найзаның ұшымен қорғап қалды. Қиын-қыстау кезеңдер 20-шы ғасырдың алғашқы жартысында да жалғасты. Азапты жол 91-де аяқталды. Кеңес үкіметі құлдырап, картада егеменді Қазақстан Республикасы құрылды. 30 жылдың ішінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың көрегенділігінің арқасында ел шекарасы шегенделіп, тереземіз теңесті. Тәуелсіздік болғаннан кейін әр елдің өзінің ең бірінші өзінің жерін сақтап қалу керек. Сол үшін өзі шекара бірінші мәселе болды. Осы мәселе сол ең бірінші осы еліміздегі бірінші осы Ресей Федерациясымен ондағы біздің шекарамыздың ұзындығы 7,5 мың километрге жетеді. Және де мына Қытай Халық Республикасымен олармен 1,5 мыңдай. Сондықтан солардың бірінші басшыларымен осы келісіп өзіміздің жерімізді осылай ақылмен деген сияқты шешіп солай сақтап қалды деуге болады. Мақалада Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіз елді құру барысындағы туындаған мәселелер мен алға қойылған басымдықтар жөнінде де баян етті. Мақсаттарының бірі құлдыраған экономика, медицина, білім салаларын қайта аяққа тұрғызу еді. Ол үшін елбасы даму стратегиясын қабылдады. Біз әлемдік тәжірибені қорытып, өз ерекшеліктеріміз бен мүмкіндіктерімізді ескеріп, Қазақстан 2030 стратегиясын түздік. Онда белгіленген межелі көрсеткіштерді мерзімнен бұрын орындаған соң, халықтың қолдауын тапқан Қазақстан 2050 бағдарламасын жасадық. Әлемдік саясаткерлер мен сарапшылар Қазақстан жолы деп жоғары баға берген ұлт дамуының даңғыл жолының өзегін дәл осы қос стратегия құрайды. Қазақстан Республикасы өз еркімен атом қаруынан бас тартты. Осылайша бүкіл әлемдік ядролық қарусыздану көшін бастады. 1998-де Сарыарқаның төрінде Еуразияның жүрегіне айналған жаңа елорданы тұрғызды. Мемлекеттік өнеркәсіп базасы дамыды. Бүгінде республика аумағында бұрын-соңды өндірілмеген автобус, автомобиль, теміржол вагондары, трансформаторлар және басқа да 500-ден аса тауар түрі шығарылады. Нұрсұлтан Назарбаев барша әлем тәжірибесін жіті зерттеді. Ауқымды саяси оқиғалардың бел ортасында жүрді. Сондықтан ел дамуына қатысты шешімдерді уақытылы қабылдап отырды. 1993 жылы теңгеміздің айналымға енгізілуі соған дәлел. Тұңғыш президент болашақ ұрпақтың тарылмауы үшін ұлттық қор мен алтын валюта қорын жасақтап, оған мол қаржы жинады. Нәтижесінде қаражат пандемия кезінде үлкен көмек болды. 30 жылдың ішіндегі алған асуларымыз мен белестеріміз көп, оның бір қатарын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кейінгі ұрпақ үшін жіп кетізді. Алдағы уақытта ардагерлер кеңесі дөңгелек үстелдер ұйымдастырып, мақала маңыздылығын жастар арасында түсіндірмек ниетте. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.